ақтауда құрамында азот бар бірегей тыңайтқыш өндіретін кешен салынады үкімет басшысы әлихан смайлов пен техникас реунидас компаниясының төрағасы хуан лиадо осындай инвестициялық келісімге келді әрі химия және мұнай газ химиясы салаларында өзгеде де жобаларды іске асыру жайы талқыланды бұдан бөлек премьер министр испания қазақстанның еуропалық одақтағы негізгі сауда экономикалық әріптестерінің бірі екенін атап өтті екі ел арасындағы тауар айналымы былтыр қырық екі пайызға өскен 2005 жылдан бастап испанияның компаниялары қазақстанға шамамен 300 миллион доллар инвестиция қойды.